мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев дүниежүзілік денсаулық сақтау ассамблеясының жетпіс төртінші сессиясының жабылу салтанатында сөз сөйледі президент бейне үндеуде пандемияның аяқталу кезеңімен барлық індет түрлерінің таралуын болдырмау жалпы қауіпсіз әлем құру жолындағы ойларымен бөлісті жиырма мамыр мен бірінші маусым аралығында өтіп жатқан шараға дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына мүше барлық 194 тоқсан төрт мемлекеттің делегаттары қатысып жатыр қасым жомарт тоқаев дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымын қаржылық тұрғыда тәуелсіз ету мәселесіне тоқталды әрі жұмыс тиімділігін арттыру жолында бұл ұйымды реформалауды дұрыс шешім деп есептейтіндігін айтты сондай ақ қазақстан президенті алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсетудің күшті жүйесін құру жөнінде пікір білдірді сонымен қатар ол алматыдағы алғашқы медициналық санитарлық көмек жөніндегі аймақтық кеңсесін нығайтып оны орталық азиядағы және одан тыс елдерге қызмет көрсететін құрылымға айналдыру жөніндегі ойымен бөлісті. As Humanity адамзат боласы әрбір қателіктен сабақ алуы тиіс біз дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымын реформалауға және күшті неғұрлым тиімді және қаржылық жағынан тәуелсіз қылуға бағытталған ұсыныстар толық қолдаймыз бұл болашақтағы барлық сынға терге төтеп бере алуы тиіс 1978 жылғы алғашқы медициналық санитарлық көмек туралы алматы декларациясынан кейін отыз жылдан астам уақыттан соң да денсаулық сақтау саласына қол жеткізудегі теңсіздік мәселесі әлі де өзекті еліміз сондай ақ екі мың он жылы қабылданған алғашқы медициналық санитарлық көмек туралы астана декларациясының негізгі принциптерін екі жақты және көп жақты деңгейде алға жылжыта бермек пандемия алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсетудің күшті жүйесі кез келген жұқпалы ауруға тиімді төтеп берудің ең маңызды шарты екенін айқын дәлелдей түсті дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен бірге біз оның алматыдағы алғашқы медициналық санитарлық көмек жөніндегі аймақтық кеңсесін нығайтуға ниеттіміз осылайша бұл кеңсе орталық азиядағы және одан тыс барлық елдерге қызмет көрсете алар еді